Hello students, сәлем оқушылар. Бүгін біздер 5 класстың БЖБ тапсырмасын орындаймыз. Номер 2. Видеоны бастамастан алдын каналға тіркеліп, видео лайк басып кетеміз. Task 1. Бірінші тапсырма. Listen to the story and fill in the gaps with the words from the box. One word is odd. Мәтінді оқып, және сөздерді керек орындарына қоямыз. Бір сөзіміздің қойылатын сөз бұл жерде артық. The giant has got a lovely garden. The children want to play in the garden. But the giant is selfish. It's my garden, he says. I don't want to the children here. He buildings a wall around the garden. In spring, there is no flowers or birds in the giant's garden. It is winter all year. The giant is not happy. Өзімшіл дәу. Оның тамаша бақшасы болады, және балалар ол жерде ойнағысы келеді. Ал ол дәу өзімшіл болғандықтан балаларға айтады: бұл менің бауым. Және бұл жерде балалар ойнағанын қаламаймын, деп өзінің бау бақшасында айтады. Бар жерде көктем мезгілі келсе де, ал дәудің бақшасында үнемі қыс, жыл бойы қыс болып тұрады. Бұдан дәудің көңілі түседі. Ары қарай. Then one day the children find a hole in the wall. They go into and play. The giant hears his children in his garden. There is no birds and no flowers too. The giant is happy because it is spring again. This is your garden now, children, he says. The children are happy and the giant is not selfish. Бір күні балалар бауға кіреді, және олар қайтадан ойнай бастайды. Олардың даусын дәу естиді, және ол жерде ешқандай құстар да, гүлдер де болмайды. Дәу көңілді болады, өйткені ол жерде көктем мезгілі қайтадан келеді. Бұл енді сендердің бау бақшаларың, деп айтады. Балалар қайтадан бақытты, ал дәу болса, енді өзімшіл болмайды. Ары қарай тапсырма. Task 2. Look at the pictures below. Choose one and answer the following questions. What do you know about cartoons below? Speak about one of the cartoons. Бұл жерде суреттердің бірін таңдап, қайсы мультфильм ұнаған болса, мына сұрақтарға жауап беруіміз керекпіз. Мен Frozen'ды таңдадым. It's a very interesting and a beautiful cartoon. You can listen a lot of amazing songs. The main heroes are Elsa and her sister Anne. This cartoon is about the relationship between two sisters. I like the last part of the cartoon. It's very touching. Бұл өте қызықты және әдемі мультфильм. Сіз ол жерде әндерді, таңғажайып әндерді тыңдай аласыз. Ол жердегі басты кейіпкерлер Элза және оның әпкесі Анна. Бұл мультфильм екі әпкесінің арасында қарым-қатынас жайында. Және оның ең
жақсы жері соңы бақытты жағдаймен аяқталады. Сонымен біздер орындап болдық, балалар. Goodbye. Видео лайк басып, комментарий қалдырамыз. Сау болыңдар.